өмірден өткеннен кейін не болады? Бұл сұрақ адамзатты бұрыннан бері мазалауда. Көптеген адамдар өлім деген сөзді көп ойлай бермейді. Бұл сөз тек біреу өмірден өткенде ғана адамды ойландырады. Немесе кейбір адамдар өз өлімінің жақындағанын сезеді. Бұл кезде адам миында өлімнен соң бізді не күтеді деген сұрақ пайда болады. Бүгінгі видеода ғылым бойынша адамзатты өлімнен кейін не күтетінін көрсетеміз. Біз ғылымның факторлерге жүгінетінін білеміз. Ал факторлерге жүгінетін болса, арғы дүниеден әлі ешкім оралмаған. Бірақ біз клиникалық өлімде жатқан адам өзін қалай сезіне алатынын зерттей аламыз. Бір қызығы, зерттеу барысында көптеген адамдардың клиникалық өлім кезіндегі басынан өткен оқиғалары бір-біріне ұқсас. Бұл арғы өмірдің бар екеніне бір дәлел. Егер адамға ауа жетпеген жағдайда ми нашар жұмыс істеп, көздің көру бұрышы төмендейді. Адам көзінің қарашығы көптеген түстерді қабылдай бастайды. Нәтижесінде қараңғы жер аппақ болу осылай түсіндіріледі. Қан қысымының төмендеуі нәтижесінде мұндайға көбінесе ұшқыштар мен ғарышкерлер ұшырайды. Адам денесін тастап шығу құбылысы адам миына ауа жетіспегеннен көрінеді екен. Мұндай галлюцинация өлімді шын оқиғаға суреттейді. Көптеген жасы жеткен кісілер өмірден өтер алдында өздерін бақытты сезінеді. 2011 жылы Александр Вуцов бұл құбылысты адам миында сароданин, яғни бақыт гормоны бөлінгеннен деп түсіндіреді. Бүкіл адамзат тарихы бойынша жер планетасында 100 миллиард адам өмір сүріп қайтыс болған. Және бұл сан әр жыл сайын 8%-ға өсіп отырады. Шын мәнінде адам денесіне бұл өмірде өмір сүруін тоқтатқанда не болады? Әлемде адамды көмуге жер қала ма? Адам жүрегі тоқтаған кезде адам денесі ыдырамай тұрып бірнеше кезеңдерден өтеді. Өлімнен кейін бірнеше секундтан кейін қан дененің төменгі жағына ұя бастайды. Ал 8-10 сағаттан кейін адам денесі түсін өзгертеді. Егер адам өлгеннен кейін денесі босаса, онда 2 немесе 6 сағаттан кейін ол жиырылып қатып қалады. Бұл процесс адамның барлық бұлшық еттерінде болады. Бұл процестің жылдамдығы адамның жынысына, жасына және жан-жағына байланысты. Бұнымен қатар адам денесінің температурасы жатқан жеріне байланысты төмендейді. Ыдырау процесі көптеген бактериялар мен жәндіктер арқасында орындалады. Ыдырау жылдамдығы көптеген факторларға байланысты. Бірақ та ғылымда Каспер заңы бар. Каспер заңында дене ауада суға қарағанда 2 есе тез, ал жерге қарағанда 8 есе тез ыдырайды делінген. Әртүрлі мәдениеттің көму дәстүрі әртүрлі. Неандерталдықтар көмген кезде адамды бір позада бояу жағып көмген. Дәстүрлі христиан дінінде адамды киіндіріп табытқа салады. Ал ислам дінінде матамен орап басын Меккеге қаратып көмеді. Индуистер болса адамды өртейді. Ал зороастризм дініндегілер адам денесін биік мұнараның үстіне қойып, жыртқыш құстарға жегізеді. Әрбір адамның өз діні бар, бірақ барлық адам өлім дәмін татады. Достар, Альянс каналына тіркеліп, әр жұма сайын жаңа видеоларды көріп, видеоларға лүпіл бас.